23 тамызға арналған жұлдыз жорамал. Тоқты, асыққан шайтаның ісі деген. Бұл күні асығыстыққа салынбаңыз. Асығыстық барлық шаруаларыңыздың шырқын бұзуы мүмкін. Барлық нәрсені байыппен ақылға салып жасаңыз. Аяқ астынан жасалатын сауда да сізге жақсылыққа келмейді. Торпақ, жаныңыздағы жандарға көңіл бөліп, қамқорлық жасауға тырысыңыз. Олар да сізге дәл сондай құрмет көрсетеді. Бүгінгі күні жалғыз әрекет еткеннен гөрі өзгелермен бірігіп, топ болып әрекет жасауыңыз жемісін бермек. Жалпы алғанда сәттілік серігіңіз болғалы тұр. Егіздер, көп жерде сәттілікке қол жеткізуге мүмкіндігіңіз бар, бірақ та сол сәттіліктерді қолдан жіберіп алмас үшін барынша мұқият әрі икемдірек бола біліңіз. Шаян, бұл күні әдеттегідей өзіңізді қарапайым ұстап, жасандылыққа жол бермеңіз. Бүгінгі күні бастау алатын жаңа жобалар мен жұмыстарыңыз сізге міндетті түрде сәттілік әкеледі. Арыстан, ашуланамын деп, жаныңыздағы жақын адамдарыңызды жазықстан өкпелетіп алуыңыз мүмкін. Өзіңізді ұстаңыз, төзімділік таныта біліңіз. Егер болып жатқан жағдайлар сізді ашулануға мәжбүрлеп жатқан байқасаңыз, жалғыз өзіңіз қалуға тырысыңыз. Сонда ғана қарым-қатынастарыңызға еш сызат түспейді. Бикеш, жаңа деңгейге көтеріліп, кейбір нәрселерді жаңаша жасағыңыз келеді, бірақ бұл қолыңыздан келмей жүргенге ұқсайды. Ол үшін біліміңізді қосымша ақпараттармен толықтырып, жаңа тәжірибелер жинақтауыңыз керек. Ізденіңіз, сұраныңыз, міндетті түрде қалаған нәтижені бағындыратын боласыз. Таразы, ішіңізде үрей болғанымен жақсылап ойлансаңыз, үрейленуге ешқандай да себеп жоқ. Барлық нәрсе жоспармен, өз ретімен орындалуда. Сондықтан да ішкі даусыңызға құлақ тұрып, болып жатқан жағдайларды асыра сілтемей, нақты қабылдауға тырысыңыз. Саршаян, қазіргі таңда сізге ештеңе жақпайтын сияқты, мұны қойыңыз. Барлық адамдар сіздің көңіл-күйіңізге қарап өмір сүрмейтінін естен шығармаңыз. Сәл сабырға келіп, барлық нәрсенің сіз ойлағандай аса жаман емес екенін түсініңіз. Бүгінгі күні бұрындары жасаған еңбегіңіз үшін сыйақы алуыңыз мүмкін. Мерген, күн сізге жақсы мүмкіндіктер береді, алайда өзіңізді бақылауда ұстап, қызбалыққа салынушы болмаңыз. Қалауын тапсаң қаржанар дегендей, сәл тырысып көрсеңіз, кез келген қиындықты жеңіп, кез келген адамды дегеніңізге көндіре аласыз. Тауешкі, бұл күні ешкімге зияным тиіп кетпей, кедергі болмаса екен деген оймен жүруіңіз керек. Абайсызда біреудің көңіліне тиіп, немесе жағымсыз жағдайларға ұрынуыңыз мүмкін. Артық сөз, уәде беру, талқылау деген нәрселерден бойыңызды аулақ ұстағаныңыз абзал. Соқойғыш, сәттілікке жету үшін бар күшіңізді салып бағуыңыз керек. Бұйырған кетпейді демекші, мүмкіндіктеріңізді дер кезінде байқап, оны дұрыс қолдана білу керек. Тек тоқтап қалмаңыз, соңғы нәтиже сізді міндетті түрде қуантады. Балықтар, жүйкеңізге тиетін жағдайлар орын алып жатса, жағымсыз ойларға беріліп кетпей, өзіңізбен болуға тырысыңыз. Сонымен қатар, жаман ойларды ойлаудың кері әсері бар екенін жақсы білесіз. Сол себепті тек қана позитивті ойлаңыз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.